армысыздар көрермен қаржы ұйымдарын соның ішінде банктерді байытуға келгенде аян қалмаймыз әрине банктердің бай қуат өрістегені мемлекет үшін жақсы болар мемлекеттік жобалардың ішінде банк қызметін пайланатындарда аз емес кәсіпкерлер болса банксіз аттап баса сондықтан бүгінгі кез қаржыгерлердің заманы болып тұр көштен қалмайын деген жай тұрғындарда баспана аламын деп банктерді жағалап кеткелі қай заман кәсіпкер бар жай адам бар мемлекет жобалары бар бәрі жиылып банктың қоржынын жапа тармағай мен келеді осылайша тек өткен қаңтар айының ішінде қазақстанның банктері сол айға төлеген салығынан бөлек 169 миллиард теңге таза пайда тапқан жалпы кіріс 4,3 триллион теңге болған деп жатыр осыншама таза пайда көру үшін банктердің қаржылай активі қанша болуы керек ондаған триллион ақшадан сауып алғанда мүмкін осындай сома пайда келер ал ай сайын пайдаға кенелгенде жылына табатын ақшалары вагон вагон болар банктеріміз өткен жылы бір бүтін жүзден қырық триллион теңге таза пайдамен шыққан екен не деген батпан құйрық айдалада жатқан құйрық дегенімізбен де банктерде мемлекеттің бір ұстыны әр құрамдас бөлігі екені тағы бар банксіз экономика да болмас еді осы ретте еліміздегі банктердің өмірінен бірер деректерді келтіруге болады мәселен 2020 мың жиырмасыншы жылы қазақстанда жұмыс істейтін банктердің ортақ табысы бір бүтін оннан төрт триллион теңгеден асқан екен табысты молынан тапқандардың алғашқы үштігінде халық банкі каспий банк пен центр кредит болды ал береке банк керісінше жүз жиырма тоғыз миллиард теңгеге минусқа кеткен сонымен бірге қазақстан втб отыз миллиард теңге шығынға батты түркияның бізде қазақстан зираат банкі 10 миллиард теңге шығын көрді қалған 18 банктың барлығы азды көпті кіріс көрген өткен 2022 жылдың қорытындысы бойынша қазақстанның халық банкі 539,2 оннан екі миллиард теңге таза кіріс көрді бұл көрсеткіш бойынша олар каспи банкты басып озды халық банк активтері 13,8 триллион теңгеге жетті екінші орындағы каспий банк 361,7 миллиард теңге бір жылдық таза табысқа жетті активтері 5 триллион теңгенің маңайында 2022 жылы центр кредит банк санкцияға ұшыраған альфа банкты сатып алды табысын бір жылда жеті есеге арттырды 2022 жылы 140 45 миллиард теңге таза пайдамен аяқтап отыр осы үздік үштіктен бөлек 100 миллиард теңгеден астам таза пайда тапқандар тізіміне Ақштың алпауты алпауыты банктың қазақстандағы еншілес Банкы ілініп отыр сити банк қазақстан біздегі халықаралық компанияларға қызмет көрсетеді оңтүстік кореяның біздегі шинхан банкі шағын банк болғандықтан 3,3 миллиард теңге ғана пайда көрді еліміздегі өзге де көптеген банктердің көрген пайдалары 100 миллиард теңгеге жетпеген сияқты бір айта кетерлігі банктер жарнамаға келгенде тартынып қалмайды екен жарнамаға ақшаны мол жұмсаған сайын кірісте арта түсер бәлкім пайданың қасында жарнама шығыны түкте болмай қалса керек. 2022 жылдың қаңтар құркүйек айларында Қалық банк тек қана жарнамаға 2 бүтін миллиард тенге жаратқан. Жусан банк жарнамаға 9 айда 2 бүтін миллиард тенге шығындаған. Каспи банк және хомкредит банк жарнамалық шығындар үшін тиісінше 1 бүтін 124 миллиард және 1 бүтін 123 миллиард тенгеге жұмсапты. Банк РБК-ның 2022 жылдың қаңтар құркүйек айларындағы жарнама шығыны бір бүтін 14 миллиард тенгені, Форты банк шығыны бір бүтін жүзден 5 миллиард тенгені құраған айта кету керек халық банкте операциялық қызмет бойынша барлық шығындардың ішінде жарнама шығыны небәрі бір бүтін оннан жеті пайыз ғана болып шығады екен каспи банкте бұл көрсеткіш небәрі бір бүтін оннан үш пайыз банктеріміздің жағдайы жаман емес сияқты әлемдегі алпауыт банктерге жетпесе де шама шарықтарынша өсіп өркендеп жатқан жайы бар жалпы айтайын дегенім бұрын банк дегенде ақшаны салатын алатын сақтайтын құрылым ретінде қараушы соңғы жылдары қай банкінде қосымшасын ашып қарасаң клиентке ұсынар инструменттерді көбейткен басқасын айтпасамда бір ғана qr кодтың өзі тұтынушыға таптырмас дүние екені рас олай дейтінің банке қарызы жоқ адам бүгінде қалмағанда шығар тіпті зейнеткерлер мен несие алып өсін төлеуге машықтанып қалғаны шындық қысқасы бүкіл халықтың бет алған жағы банк болғаны қашан кім білет, бәлкім жаңа айтып отырған бәсе бара бара банктердің халықтың қалтасын сойып алмайтын несие ұсынуға да алып келер солай емес пе онымен қоса мемлекет банктерді өте үлкен стратегиялық құрал ретінде ұстайтыны тағы бар құрметті көрермендер ютуб арнамызға жазылып осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар